сенсізбе көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қырым мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз той мен ой деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Асаба Жанатбек Әлімханұлы және жас келін Шұғыла Айтқазы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдік. Бүгінгі тақырыпты енді той мен ой деп алып отырмыз. Енді надан бастайықшы. Жалпы әңгімемізге тұздық болу үшін қазіргі кездегі той рәсімінің қалыптасқан жағдайын бір еске түсіріп алайықшы. Жанатбек мырза, өзіңіз бастасаңыз. Жалпы әдемі мейрамхана, үлкен мейрамхана, толған дастархан. Әдетте той қалай басталады? Қазіргі тойлар. Қазіргі тойлар ма? Енді қазір бізде тойға неше түрлі барша адамдар өз пікірлерін білдіріп жатады. Бірақ мен өз басым ойлайым, әркім өз шама шарқынша той жасап жатыр деп. Бәсекелес болып кетті дейді біраз кісілер. Бірақ әркім өз шамасы келісінше бір баласының тойын жақсылап атқару үшін барын салып жатыр. Шыны керек. Бірақ енді салт дәстүрден де тыс кетіп жатқан жерлері бар. Артық жері де бар, кем жері де бар тойда. Бірақ әркім өз ойындағысын жасап жатыр. Енді артық жері мен кем жері деп отырсыз. Жалпы айтайықшы, мысалы, қымбат көлік қазіргі кезде жаңағы катания деп жатады жастарымыз. Қазіргі заманауи жастарға түсінікті болу үшін осылай айтайық. Катания жасап жатады, қымбат көліктерді алып. Жаңағыдай тағы не айтамыз? Әдемі жаңағы фотосүреттер. Өзіңіз күнделікті тойда болып жүрсіз ғой. Тағы не бар артық дейтін дүниелерімізде? Бізде мысалы торттың өз артық деп ойлаймыз өзім. Не себепті? Себепті болғанда бізде тортты бұрынғы заманда болмаған ғой. Бізде басқасының бәрі бар. Басқасының бәрі бұрындары болған ба? Тойдың ортасында от шашу болады. Оның өз артық етпей ма деп ойлаймыз өзім. Демек, қазіргі тойлардың артық дүниелері тортпен жаңағы от шашу деп ойлайсыз? Ойлағанда кім өзіне қалайды, сол дұрыс болып жатқан заман ғой. Бірақ өз басы мен ойлайым, торты артық болатын шығарау деп. Бірақ бұрынғы бабаларымыз жаңағы, біз Гүләңгіге шықтық деп жатырмыз ғой. Ол заманда бабаларымыз, мұқты батыр бабаларымыз той жасаған кезде, сал серленіп, аттар мұқты, керемет жүйрік аттары мініп, жорғы аттары мініп, ең керемет ер тоқымын мініп, жаңағы мұқты жігерленіп, сал серлермен, домбыраларымен жыраулатып, жырлатып отырып, қыдырып бір ауылдан бір ауылға келінді алып келетін, қыз ұзатып кәдімгі. Ал әзіргі заманда небір қымбат көлікті сағат қалады. Сосын қыдырады, оны бірақ... Ол да дұрыс емес. Ол дұрыс емес деп айта алмаймын. Себебі әркім өзінің өміріндегі бір үйлену той болғанан кейін бір естелік қалу керек қой. Шамасы келсе, солай жасап қалтырады мысалы. Шамасы келмесе, кейбір кісілер айтып жатыр, біз өйткенше жаңағы Гүләңгі жасамай қойық. Жарайды, кешкісін тойдан кейін алыстан келген қонақтарымды бір жерге дұрыстап жайғастырып, сол жерде баршамыз әңгімелесек деген жастарды да көрдік. Бірақ әркім өзінікі дұрыс, өзінің қалағанын жасап жатыр қазір. Енді мүмкін қазақтың тойы дегенде бір қалыптасқан жаңағыдай түр болу керек шығар. Мысалы, қазақтың тойы дегенде бірден жаңағы. Ал бізде қандай? Бізде қазір көбінесе шетелге еліктеушілік. Жаңағы қымбат көліктерді жалға алу деп жатамыз, әдемі жаңағы торт деп жатамыз. Оның бәрі енді Шұғыла, сіздің ойыңызша қалай? Жалпы негіз ең алмен ән әрсен айтқым келеді. Той ол тұрмыстың бөлшегі деген келеді. Яғни бала өмірге, адам баласы өмірге келген күннен баста, бұл есейгенге дейін оның өмірі той. Бала өмірге келді, бесік тойын істейді, тұсаукесерін істейді, сүндет той, тоқым қағар, бәрі той ғой. Бірақ негізі тойдың атқаратын осы жерде қарап отырсақ функциясы ол салт дәстүрді келер ұрпаққа жеткізу. Бірақ сол салт дәстүрді біз жеткізе алып отырмыз ба? Соның функциясы ауысып кеткен қазіргі заманда. Осы жерден тағы бір нәрсе шығады. Қазақи құндылықтар туралы айтып отырмын ғой. Біздің осы құндылық дейтініміз қазақ баланы үш сөзбен тәрбиелеген. Ұят болады, обал болады, жаман болады. Осының ішіндегі ұят болады сөзі де өзінің функциясын ауыстырып алған. Мәселен, той жасаған кезде. Той жасаймыз. Ойбай, ұят болмасын, ананың тойында лимузинмен кіріпті ресторанға, мен де кем қалам ба. Ойбай, ұят болмасын. Одан асып сүйін. Ойбай, ұят болмасын, бәрінде болып жатқан торт, неге менде болмайды деген нәрсеге алып келеді. Мен
жалпы мүлдем той болмасын демеймін, ол керек. Ол қазақтың болмысының айнасы, ол сол себепті керек. Ал бірақ мынандай нәрселерге қарсымын. Себебі неге мен қымбат нәрсе, қымбат торт алғанша неге біз сапалы киім кимейміз? Адам сапалы өмір сүру үшін жан-жағын сапалы нәрсемен қоршау керек. Мен осы нәрсені айтқым келеді. Яғни одан да сапалы нәрсе ал, одан да білім ал, одан да шетелге барып саяхатта. Марк Твеннің мынандай сөзі бар. Белгілі бір мемлекетті аралап келу саяхаттау дейді. Бір университетті бітіргенмен тең дейді. Мен сондықтан одан да өзіңе бір белгілі бір деңгейі сапалы білімге инвестиция ғой. Осы нәрсені айтқым келеді. Мүмкін қазір бұл нәрсенің барлығы жиналып келіп, той дейді, кредит алады. Ертен күні ол отбасының екі жастың ажырасып кетуіне себеп болады. Одан да бұған кетіп жатқан ақшаны мүмкін қазір неше түрлі нәрсе бар ғой, жыл строй деп айтып жатамыз, әртүрлі счеттар, депозит ашуға болады. Осының барлығын ұйымдастырып, өзіңнің балаң кейінгі жағдайда сенің қиыншылықтарыңды, сенің материалдық көрген материалдық қиыншылықтарыңды көрмеу үшін жағдай жасауға болады. Бір тойда жаңағы тәтті үлкен тортты жемей-ақ дейсіз ғой, иә? Иә. Енді қараңыздаршы, жалпы жаңағы той рәсімінің қалыптасқан жағдайын бір елестеттік, иә? Жалпы кешкі сағат 6 дейік, иә? Бірақ қазақпыз ғой, 8-де жиналады. Иә, адамдар. Жалпы сол дастарханға кеткен мысал бір адамның орнын қазір есептесек 5000 мен 8000-нің ортасы, иә, жалпы. Енді айтыңыздаршы, мысалы той болатын күн өмірде жаңағы бақытты күн деп айтып жатамыз, иә. Бір күндік жаңағы қуаныш сыйлайтын күнде неге біз жасамасқа, жағдай келіп тұрса жасау керек деп те айтып жатады, иә. Мысалы соның бір форматын өзгертсек, сіздердің ойларыңыз қалай? Қалай өзгертеміз? Қандай да бір өзінің қазақтың бір тойы осылай болу керек, жаңағы тортты мүмкін алып тастап деген сияқты, или бір жаңағы жастар қыдыратын бір дүниені жаңағы алып тастап деген сияқты. Мен мысалы жаңағы торттың орнына мынандай жасаған кісілерді көрдім. Кәдімгі қаймақты шайын енесімен жаңағы ат енесіне құйып берді келінші, ақ келін, кәдімгі келін. Керемет. Қандай керемет, ат енесіне одан асқан бақыт жоқ. Мен тағы да бір келсем, тойда біздің болмайтын жағдай, жаңа тортты алады да келіні, енесінің, елі атасының аузына тортты қасықпен тығып жатады. Біз қазақ ырымшылмыз, жаңағы ата енесінің аузына торт тығып жатқанға келіспейтін себебім, ата енесіне қасықпен тамақ беретін күнді Алла тудырмасын деп ойлаймын. Или екі жас бір-біріне торт асатып жатады, қаншама халықтың көзіншеші. Бірақ бір-бірлеріңіздің ауыздарыңызға болашақта тамақ беріп, науқас болып қалуыңыз да мүмкін ғой. Ондай күнді тудырмай-ақ қойсын. Наоборот, шайыңды құйып беріп, сыйластырып, сәлеміңді салып, сол жерде қазақтың салт-дәстүрін бір жасаса деп ойлаймын өз басым. Рахмет, Жанатбек мырза, сөзіңіз аузыңызда. Қымбатты көрермен, қазір кезекті бір бейне сюжетке берсек. Одан бұрын бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап отырмыз. Алло, қайырлы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Келіңіздер, мына той туралы айтып жүрмін, жаңа той жасағанда я аптан бұрын қарысады бірін бірімен, анау былай болып, мынау болып, мажықта ма, түнде күтіп алып жатады. Ол жастар тұрыпты жақ, ол ақшалар шығады. Зат алса, үй алса қазір заманға. Сіздің бұл ұсынысыңыз, иә? Иә. Өзіңіз таныстыра өтіңіз көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Қымбатты көрермендер, дәл қазір біз кезекті сюжетке береміз. Одан кейін біз жаңағы скайп арқылы дінтанушы, психолог Қанат Маратұлымен тікелей байланысқа шығатын боламыз. Біздің экраннан ауыспаңыздар, дәл қазір бейне сюжет. Той десе қубас домалайды, несе алса да ақша тауып дүбірлетіп той жасау қазақтың әдетіне айналған. Елден қалмау керек деген жалған намыспен астамшылыққа жол беретініміз жасырын емес. Олай дейтініміз жұрттың сөзіне қарай көсіліп, шама келгенше несиеге белшеден батып той жасаймыз. Тіпті бүкіл әлемдік пандемия кезінде той тоқтап, ысырапшылдық азаяр ма десек олай болмай тұр.
Қазақ тойындағы сырапшылдық қоғамда бұрыннан қызу талқыға түсіп жүрген өзекті әрі жауыр болған тақырып. Бұл кейде бардың малын шашса, одан қалмайын деп тыраштанған қалтасы жұқаны қарызға кіргізіп жатады. Дара көрінем, өзгеден асып түсем деп жалған бәсекеге бой алдырып, бастауы әдемі болғанмен соңы бас шайқаумен бітетін тойлар аз болмады. Қазіргі той есепсіз ысырап, тәрбиелік мәніне көп көңіл бөлінбейтін шараға айналып бара жатқан жоқ па? Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ардақ тағайын, дәл қазір біз скайппен Қанат Маратұлына тікелей байланысқа шығамыз. Экранға берсеңіздер. Саламатсыз ба, Қанат аға? Ассаламу алейкум. Естіліп тұр ма біздің даусымыз? Естіліп тұр. Аха, рахмет. Қанат аға, енді бүгінгі тақырымыз жалпы той мен ой деп аталады. Қазақтың қазіргі тойлары қандай деңгейде өтіп жатыр? Және де осы біздің той жасап жатқанымыз ысырап емес пе? Және де осы екі жас некелескен кезде жаңағы келіншегі мақыр жаңағы сыйлығын сұрайды, я? Осы жөнінде біраз мәлімет айтып кетсеңіз. Аха, өте жақсы. Той... Енді мына пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның хадисі бар. Бір бала дүниеге келген болса, ата-анасының баласының алдында үш міндеті басталады дейді. Соның үшінші міндеті ұл болған болса, ер жеткенде үйлендіру, қыз болған болса, тұрмысқа шығару дейді. Яғни ата-ананың міндеті болып есептеледі. Ал енді жалпы исламға келетін болсақ, исламда той жасау өте жеңіл. Ал бірақ өзі исламда екі нәрсе өте жеңіл. Оның біреуісі жаназа шығару деп айтсақ болады. Бір адам қайтыс болған болса, оны апарып жерлеу өте жеңіл түрде өту керек. Екіншісі, біреу үйленген болса, оның тойын жасау сондай жеңіл болу керек. Ал қазір бізде керісінше осы екеуісі өте ауыр. Мысалға, бір адам қайтыс болған болса, оны жатқызып қоятағы, ана 300 мыңның, 400 мыңның жылқысын іздеп кетіп жатады. Өте ауырлатып алған. Екіншісі, пайғамбарымыз айтады, бір қой болса да сойып маңайға естірдіңдер дейді. Я үйленген болса, екі жас үйленген болса, бір қой болса да сойып маңайға естірдіңдер дейді. Қараңызшы, сондай жеңіл дүние. Ал бірақ қазір бізді біз қиындатып алдық. Ауырға айналдырып алғанбыз. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Тыңдап отырмыз. Айта беріңіз, Қанат аға. Яғни біз бұны өте ауырға айналдырып алғанбыз. Оның мысалы қыз жаққа салық салу, қыз жақтың жігіт жаққа өте бір үлкен салық салуы қазір бір әдетке айналып кеткен. Осыншама қымбат бағалы, жағалы киім әкелесің, осындай алтын сақина кигізесің деген сияқты. Ал дана халқымызда сөз бар емес пе? Тегін тапса, тегін бер деген. Ал енді бұл жерде енді тегін бер деп ешкім айтпайды. Дана халқымызда сөз бар ғой. Қалыңсыз қыз болса да, кәдесіз жігіт болмайды дейді. Ол әлбетте кәдесі жасалуы, ол ешқандай шариғатқа қайшы емес. Жасалуы керек. Одан кейінгіз жаңа сіз айтып отырған мәһір деген нәрсе, ол енді шариғат тілімен айтатын болсақ, бізше айтатын болсақ, ол сыйлық. Өзі неке қиюдың төрт шарты бар. Ол шартының біріншісі неке қиғызушы адамдардың мұсылман болуы. Екіншісі неке қиғызушы адамдарға куәлардың болуы. Куә болатын себебі неке жасырын болмайды. Сол себепті куә болады. Үшіншісі екі адамның келісімі. Келісімі өткен шақпенен жауап беріліп, қабыл еттім, немесе қабыл еткен жоқпын. Екі сөздің бірімен. Төртіншісі ол жаңа сіз айтып отырған мәһір деп аталады. Мәһір дегеніміз күйеудің қалыңдыққа, я болмаса болашақ жарына беретін бағалы сыйлығы. Ол сыйлықты сол жерде бірден берем десе болады, я болмаса кейін алып берем десе болады. Және бұл сыйлықты бір салық деп түсінбеу керек. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, мәһірдің ең жақсы, яғни аз болғаны дейді. Аз болған дегеніміз қалай? Әйелдердің арасында ең жақсы сыйлығы, яғни мәһір аз болған дейді. Күйеуі қандай сыйлық айтқан болса, сол сыйлыққа көнгені дейді. Ал бізде қазір бұл нәрсені дұрыс түсінбей жатырау деймін. Мешітке келіп неке қиғызған кезде оны әлбетте қыз баладан, яғни болашақ келіннен сұралады. Сіз не нәрсені мәһірге, сыйлыққа не нәрсе қалайсыз деген кезде келін айтып жатады. Кә
көлік деп айтып жатады. Я болмаса, Гауһар тасты жүзік деп жатады. Сондай бір үлкен нәрселерді айтып жатады. Жоқ, бұл өте қате дүние. Не қате деп айтатын себебім, дана халқымызда сөз бар. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды. Әлбетте, ол екеуі бас қосып, әлгі бақыт пайда барасың дегенде ауыз бірлігі жарасқан жерге барамын дейді ғой. Сол сияқты ол екеуі бас қосып, ауыз бірлігі жарасатын болса, Аллах тағала оларға болашақта береді. Олар өздері маңдай терменен алғаны дұрыс. Ал енді сол жерде мешітте неке қиып жатқан кезде көлік деп айтқан болса, неке қиып жатқан ер адамға жаңағы күйеу балаға айтады. Келінің айтқан затын әпере аласың ба деп сұрақ қояды. Ол кезде күйеу бала ұялғаннан әперем деп айтуы мүмкін. Мен жаңа маңайында жора жолдастар отыр, құда жекжат отыр. Осыны көрген кезде әперем деп ұялғаннан айтуы мүмкін. Ал бірақ келешекте оған шамасы жете ма, жетпей ма, оны Алла біледі. Ал бірақ келешекте ұрыс керіс осыдан басталуы мүмкін. Дұрыс айтасыз. Яғни сен маған мешітте имамның көзінше, куәлердің көзінше сен маған көлік әперем деп едің, сен маған пәтер әперем деген деп осы жерде ұрыс керіс шығып, олардың өмірі осы жерден былай жеткен кезде отбасылық өмірі тоқтауы мүмкін. Сол себепті ең дұрысы аз, яғни біз айтқан кезде қол жетімді дейміз ғой. Ханафи мазхабы бойынша 5 грамм алтын деп айтылады. 5 грамм алтын дегеніміз, біз айтқан кезде өз қазір граммы қаншадан? 15 мыңнан ба? Қанат аға, осы жерде 20 мың деп айт. Қанат аға, бір сұрақ қойсам сізге. Жаңағы граммына дейін айту дұрыс па жалпы? Тек қана жаңағы сыйлық алтын алқа десек, қалай болады? Жоқ әлде міндетті ме оның граммына дейін айтылу? Грамм, дұрыс айтасыз. Ол жерде граммы сұралмайды. Тек қана сұралатын нәрсе, мысалға ол сақина берем десе, Қытайдікі ма, түріктікі ма, российский ма деген сияқты. Қанат аға, енді осыны сұраудың өзі бір жаңағы айту міндет пе? Бұның қаншалықты қажеті бар? Неге міндет? Қаншалықты қажет дейсіз қой? Біз мысалға келінді білмейміз. Келін мысалға күйеу бала барған соң Қытайдың алтынын алып беруі мүмкін. Міне деп, ал енді осы жерде ұрыс керіс шығуы мүмкін. Сен неге Қытайдікін әпердің, сен неге российский әпермейсің деген сияқты. Сол себепті куәлердің көзінше шешіп қойғаны дұрыс болады. Ол жерде мешітте нақ имамдар үлкен нәрсеге апармайды. Көлік әперем десе, көлік әпересің деп айтпайды. Өйткені мешіттегі имамдар неке қиятын болса, алтын сақина, алтын жаңағы алқадан ары қарай асырмайды. Рахмет, Қанат аға. Алғыс білдіреміз сізге. Қымбатты көрермен. Сіздерге ара, тағы да бір нәрсе қосып кетсем бола ма? Жақсы, мархабат, тыңдап отырмыз. Тағы да бір сөз қосып кетсем рұқсат болса. Аха, рұқсат, рұқсат. Мына қазір кезде неке қиған жаңағы той болып жатқан кезде асабалар той басқарады. Осы кезде қыз жақтан келген қыз жолдас деген болады. Қыз жолдасты асабалар той басқарып жатқан кезде былай деп сұрайды. Қыз жігіт жолдастан той біткен соң мына қыз жолдасты аласың ба дейді. Алам дейді. Қыз жолдастан сұрайды. Той біткен соң мына жігітке тиесің ба дейді. Тием дейді. Бұл өте ауыр дүние. Себебі пайғамбарымыз хадисінде айтады. Некенің қалжыңы да шын, шыны да шын деп айтқан. Біреу құл азат етем десе, оның қалжыңы да шыны да шын болып есептеледі. Сондықтан да ондай некемен ойнауға болмайды. Некенің өзі шарты қандай? Екі адамның келісімі, екеуі келісіп тұр. Одан кейін куәлер тұрғанына жерде. Қаншама бір той ресторанда куәлер тұрады. Аласың ба дейді, алам дейді, анау тием дейді. Бұл жерде неке қиылып кетеді. Сондықтан да бұндай нәрсеменен ойнамаса екен дейміз. Алғыс разы болсын сіздерге. Рахмет, Қанат аға, сізге алғыс білдіреміз. Аламыз. Аха, сау болыңыз. Ардақты ағайын, дәл қазір бізде скайпта байланысқа шыққан дінтанушы психолог Қанат Маратұлы болатын. Ал енді бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба. Жадырап отам, бүгін мына қонақтар келіп отыр екен. Жаңа айналайында асаба баламның бір сөздеріне риза болып отырмын. Анау торт туралы, тағы нелер, басқалар туралы кәдімгідей айтып отыр. Менің айтайын дегенім мынау, әлгі
бардың малын шашады, жоқтың артын ашады дейді. Соның кемін той жасағанда кредит деген бәлеге кіріп кетіп, жаңағы бар бәленің бәрі содан шығып атырма деп ойлайым. Соның кемін торт дегенді сұмдық мынау. 10 метрі торт әкеледі, ол таза ма, таза емес пе, қандай қолдан шығып атыр. Тойға барғанда жилкен тәрші, соны біз аузымызға да алмаймыз шын айтқанда. Соның кемін айтайын деген мен коронавирустың кегені жақсы болды кішкене. Той тоқтатылып жаңағы қалай еді ентігіп отырмын кешіріңіздер. Той тоқтатылып коронавирус той тоқтатылып кішкене адамдардың есін енді жия бастады. Кредит болсын басқасы болсын. Сонымен айтайын деген мынау тамада деген барлығына топырақ шашпаймын. Мына тойға барған нұқта тамадалар бір анекдотын айтады. Бір апалардың аналардың фигурасын айтады. Сонымен неше түрлі бір енді нелерін айтып жалықтырып жібереді. Соның кейін мынау әншілер шақырғаны мен қарсымын. Ол әншілерге қанша ақша төлейді. Ол әншілер телевизордан да былай да естіп отырмыз ғой, уже шығынып кеттік шын айтқанда. Бір не сол қайтақты айта беретін. Соның кейін мына европалық шетелдер дәстүрге еліктеп кеткен ба деймін. Қазақтың тойын бұрмалап әркім білген істеп жатқан сияқты. Раушан апа, өзіңіз той жасағанда әншілерді шақырдыңыз ба? Жоқ, шақырмаймын мен. Ол өзің тойға келген адамдар со той үшін келеді ғой. Соның ішінде де табылады ән айтатын. Соның ішінде жаңағындай салиқалы сөздер айтатын адамдар болады. Бірақ тойға барғанда да бір 5 сағат бір қайдағы жоқ тарихтарын айтып тұрып алатын адамдар да бар енді оның. Демек тойға келген адамдардың өзі ән шырқау керек дейсіз ғой. Ән шырқау керек, өздері ән шырқау керек. Музыканттар бар ғой ана жерде. Сонымен анау әншілер келеді де бәленбай мың доллар сыпырып кетеді. Ол не керек ол? Бұрындар әншілерсіз той өтіп жатты ғой былай қарағанда. Бұның өзі сырап дейсіз ғой Раушан апа. Сырап қой, сырап. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Халқыма жаным ашиды. Мына коронавирустың енді мен қуанып отырмын. Халық кішкене тынышталып есін енден жинап жатыр деп ойлаймын. Рахмет сізге Раушан апа. Расымен көрерменіміз дұрыс айтып отыр, иә, жаңағы долларлап сұрайтын әншілерімізді жаңағы тойымызға алдыртқанша өзіміздің жаңағы келген қонақтар ән шырқаса, иә. Енді мен шұғылаға ерекше бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңағы мешітке неке қиярды, жаңағы сыйлық сұрайды дедік, иә. Сіздің сыйлығыңыз қандай болды? Көрерменге айта кетсеңіз, сіздікі бір ерекше жаңағы сыйлық сұраған сияқтысыз. Жалпы негізі қандай сыйлық сұраған құпия болған қалаған едім, бірақ енді сұрап отырғанын айтайын. Менің сұраған сыйлығым жеке кітапхана болды. Мен өзімнің жеке кітапханамның өзіме қаладым. Шұғыла қазір жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап отырмыз көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен мақұл қатып қосылдым телевизияда сіздерді көруге. Тыңдап отырмыз. Ойымды айтайын дедім, бізде жақында келін алдық Шымкенттен. Мына апамыздың айтып кеткен сөзіне жақсы қосыламын. Бірақ жаңағыдай малын бердік дағыны керемет қандай кек тегізге мен сұрап құдайыңмен келістім. Мен апарған жаңағы матансыз кимейсіз алтындарын тақтып дағыны алып кеп өзіміз есігімізді алдында жақсы той өткіздік. Жаңағыдай ресторандағы кереметке торт ондайдың қазіргі уақытта керек жоқ деп ойлаймын апамыздың сөзіне 100% қосыламын. Рахмет көрермен хабарласып жатқаныңызға. Балансымыз үзіліп кеткен сияқты өзін таныстырып үлгермеді көрерменіміз. Жеке кітапхана сұрадыңыз. Белгілі бір уақытта ма, жоқ әлде жаңағы өзінің шамасы келген кезде ме? Өзінің шамасы келген кезде. Отбасын құрғандарыңызға 5 ай болды. Жарты жылдан асты. Жарты. Енді кітапхананы жаңағыдай сізге жаңағы не қалай сыйлайды енді? Ойластырып жатыр ма, жоқ әлде бірге ойластырып жатсыздар ма, әлде қандай жоспар құрып жатсыздар деген сияқты. Негізі кітап деген кезде барлығы ой кітап қой деп ойлап қалуы мүмкін. Ол жерде ол анау мынау кітап емес. Мен кітаптың белгілі бір өзіме қажет кітаптардың тізімін бердім. Сол кітаптарды өзінің шамасы келгенше алып береді. Ал енді оның жаңағы орнын, кітаптың қоятын орнын оны бірге ақылдасып жатырмыз. Бірге ақылдасыздар. Рахмет шұғыла. Енді
Жанатбек мырза, айтыңызшы, жалпы тойдың мынаусы дұрыс емес, анаусы дұрыс емес деп айтып жатырмыз ғой. Бірақ қазақ енді тойшыл халықпыз ғой. Тойды өте жақсы көреміз енді. Той болған жақсы ғой әрине. Бірақ мына беташарға келсек. Жалпы қазіргі кезде үлкен мейрамханаларда, иә, ол жерде жаңағы үстелдің үстінде ішімдік тұратын жаңағы үлкен мейрамханаларда келіннің бетін ашу қаншалықты дұрыс? Мен өз басым келіспеймін. Беташар жаңа қара шаңырақта болмайды. Сол шаңырағында болса екен дейміз. Қазір білмеймін. Бұл беташардың өз бизнес болып кетті қазір. Мысалы, мен асабам маған бұрынғы заманда беташар қазақ айтады, өзің беріп өзің аласың ба дейді. Ол енді асаба ашып тұрғаннан кейін көрімдік сол асабанық болу керек. Ағайын туыс соны ашып тұрған азаматқа берді. Бірақ текті бабаларымыз кезінде үйіп табақ қойып кәдімгі саудаға салмаған бет ашқан сал серілерге бетін ашып, атын мінгізіп шапан жауып қайтарған. Қазір олай емес, одан кейін жаңа ақшаға айланыстық. Қазір той иесі бізге хабарласады, айтады: балам, беташар өзімізге қалады. Сен тойды басқарасың, оның сыртында беташарды бізге тастап кетсең қаншаласың деп бағамен келіседі. Соң келіскеннен кейін бізде мынандай жағдайлар болады. Келісіп болғаннан кейін ол кісі айтады: от тамаданың ақшасы шықсын, өзі барлығын алып қалайық. Ол жерде мысалы бізде көршілеріне жаңағы полностью өзі тым қатысы жоқ кісілерге де сәлем салдыртып жібереді, жазып береді. Осы кісілер ешкім қалмайды тан жерде. Бәлкім бір кісілер қалтасында майда тиіні жоқ шығар, соңғы ақшасы шығар, ұялғаннан қысылса да әкеп салып жатады. Енді жалпы айтыңыздаршы, келіннің бетін асаба ашқан дұрыс па? Енді негізі беташарды бұрын жыршыларымыз, ақындарымыз, салсерлеріміз ашқан ғой. Ол қазіргі мен асабаларға бірден барлығы аша алмайды деп айта алмаймын. Барлығының өз өнері бар, Алланың берген таланты бар, иә. Десе де мен көбінесе ойлаймын, бір беташармен 10 жыл жүрген асаба бар мысалыш. Бізде бұрынғы бабаларымыз сол әулет кім болған, қандай батыр шыққан, содан бастап түгендікке осындай әулет деп келінге таныстырып келеді де, бірінші қара шаңырағынан бастаған. Ал бізде мынандай жағдай бар, өзіңіз білесіз. Жаңағы келін ұзатылып келгеннен кейін той бір айдан кейін болуы мүмкін. Немесе бір жылдан кейін болуы мүмкін. Иә, содан кейін ресторанға барып ашып жатамыз да, ол келін оған дейін сол үйде беті ашық, жаңағы шапқылап жүр. Көрші көлең барлығы көрген, туыс, құда жекжаттың. Жаңағы бір салт сияқты да, мен өз басым былай ойлаймын. Қызды бүгін ұзатып әкелдім, әкелгеннен кейін ағайын туыс болып сол жерін жар-жарлатып есік алдында қарсы алып алып, ешкім жоқ, өзінің ең жанашыр жақыны үйде, сол есік алдынан өзінің шаңырағына сәлемін салып сол жерден кірсе деп ең дұрыс деп ойлаймын. Үйде беті ашылды, үйде беташар жасап мейрамханаға барғанда беташар жасамай қойсақ деген ұсынысыңыз, иә, шұғыла сіздің ойыңызша қалай, сізде беташар қалай болды, болды ма жалпы? Мен негізі, менде беташардың бірден келін болып түскен күн ертесі күні ашылғанын қалаған, бірақ олай болмады. Құдалық болған кезде бетім ашылды. Бетім ашылды. Жұматай Оспанұлы ашты бетімді. Бірақ ол жерде мен жаңағы айтып жатқан мәселе ғой, беташардың ақшасын тамада алып кетеді деп. Енді Жұматайға өзі барлық қазақтың салт дәстүрін, қыр-сырын біліп жүргеннен кейін ондай нәрсе істеген жоқ. Одан кейін жаңағы жыр-жырлатып деген сияқты сондай салт дәстүрлерін істеді. Ал негізінде бет ашуға келген кезде оны нақты түрде менің жаңағы екі апамыз ашты біздің. Нағашы апасы, жарымның және туған апасы ашты. Ол бір өте бір кәдімгідей жаңағы бұрыннан келе жатқан бұл бір салт дәстүріміз сақталған ғой сіздің, иә. Мен өз басым бізде былай ашып жатады домбырамен, иә. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп ашып жатады. Бірақ домбыра ол ағаш, оны жасап шыққан қазақ. Бірақ мен өзім ойлаймын, менесі ашқан үлкен жол үлкен апаларымыз ашқан жөн деймін. Себебі біз ырымшылмыз ғой. Сол апаларымыздың жолын берсін. Бір аналарымыз бар, сол әулетте бір 10 бала тапқан шығар бәлкім. Кім ашады сол ыстық деп айтып жатады жалпы. Сондықтан үлкен апаларымыз, енелері ыстық болсын деп ашып жатамыз. Келін қайненің топырағынан дейді сол. Енді мына бір мәселеге келсек, жалпы келін кімге сәлем беру керек? Қазір жаңағы мейрамханаларда үлкен жаңағы ата-апаларымыздан бастап бесіктегі балаға дейін сәлем беріп жатады. Не болмаса жаңағы көрші қолаң, иә, дос-жаранға да сәлем беріп жатады. Бұл жалпы дұрыс па? Негізі ол сәлем салу дегенде жаңағы жолың кімнен кіші, соған саласың ғой, салт дәстүр бойынша. Мәселен, мен өзімнен үлкен абысындарыма саламын.
Өзім, яғни, менің жарымның ағасының әйелдеріне деген сияқты. Күнделікті де сәлем саласын. Күнделікті саламын. Ал енді жаңағы қайын сіңліге, қайын ініге салу деген нәрсеге салмаймын, бірақ беташарда салдым. Не себепті осы дұрыс па деп сұрап отырмын жалпы. Бұл жаңа бір сөзіңізде айтып кеткен сияқтысыз, бұл жалпы бизнестің бір түрі. Қалыптаспай қалған. Тамадаларға жаңағы жас береді тізім. Енді әркімдік өзіне жөн деп айтам әрдайым мен, бірақ десе де қайындарына беташар кезінде сәлем салдырған дұрыс болады ойлаймын. Себебі келесі болашақта соларға осы кісілер мысалы не болады ғой, үлгі болады ғой. Сол үшін кішкентай баланың өзіне қазақ айтады, кішкентайға да ел дейді мысалы. Жас болса да өзінен кіші болса да еліп тұрсаң, ол саған құрметі одан арман асады деп ойлаймын мысалы. Жеңгесі сәлем салып еліп тұрса, қайнысы бұл кісінің алдынан қалай кесе көлдірің өтеді. Артық іштең айталмайды ғой. Бұда тұрған ешқандай бір... Ешқандай әбестік жоқ. Әркімнің қайда жақсы берекеге тартама деп ойлаймын. Сәлем салып құрметтеп жеңгесі тұрса, қайнысы жеңгесін одан арман құрметтемейме. Қазір біз сәлем салдырған беташарда сәлем салады, болды ары қарай келіндер, болды одан ағай сәлемді ұмытып кетеміз. Ол көп кездесетін жағдай. Ол көп емес, қазір жалпы солай деп айтайық. Енді көпке топырақ шашпайық, енді көптеген кісілер ренжіп қалмас, мен салып жүредім деп барлық емес. Десе де негізінен жалпы беташардан кейін сәлем салғандарың аз мысалы. Рахмет Жанатбек мырза. Ардақты ағайын, дәл қазір бізде бейнесюжет, экранға назар аударсаңыздар. Тойдың болғанынан боладысы қызық демекші, қазақтың шаттықтан шаршағанын көрген жоқпыз. Қалай десекте, алыс берісі, барыс келісі үзілмеген жыл 12 ай той жасайтын халық біз ғой. Осындай кең пейіл дархан болмыстың арқасында мейрамханалардың да мерейі артып, кәсіп ілгерілеген. Бүгінде тойды құры сырап деп санайтындар көп. Той әр әулеттің беделін көтеріп, бар қазақтың дәстүрі сақталатын жер. Қазақ әубастан салтанат пен думанды жақсы көретін өнерлі халық. Той думандардың көркі болған өнерпаздар мен сал серлерді төбесіне көтерген жұрт. Осы орайда ұлыма деген әндегі баласына бір той жасап бере алмай, бұл өмірден өтіп кетті қанша адам деген жолдар ойға оралады. Екі жастың бақыт тойы тойлануы үшін ата-аналардың барын салатыны рас. Егер әулеттің 30 күн ойын, 40 күн тойын жасауға жағдай жетсе, неге түркіретіп тойламасқа? Себебі той ақ тілектер жауатын күн, ұлттың мәдениеті мен салтын насихаттайтын мереке емес пе? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымымыз той мен ой деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Жалпы енді айтыңыздаршы, қазіргі той есепсіз ысырап, тәрбиелік мәніне көп көңіл бөлінбейтін шараға айналып бара жатыр дегенмен келісесіздер ме? Енді бұл жаңағы сырап дегенде әркім өз шамасына қарай, көрпесіне қарай көсілген заман. Бірақ кейбір кісілер қалып қалмайын деп жатқан да кісі бар. Енді қазіргі уақытта сол көрпесіне қарай көсіліп жүр ме? Мысалы, мына достарым былай жасады деп кредит алып, қарызға ақша алып жаңағыдай той жасап жатыр. Бірақ менің бұның өзі сырап емес пе? Көп тойлардан көріп жатам, балам мені шамам осындай, маған өзі толық аса алып берсем болды, әнші бешінде керек жоқ. Басқарып бер дейді. Барсаңда сол қарапайым жаңағы Аллаға шүкір, ешкім кем емес. Дастарханымызды біз әсіресе столымыз кем боп қолмасын, жаңа қарындасымыз айтып жатыр ғой, ұят боп қолмасын деп. Бірақ дастарханға қарасаң, кешегінгі бабаларымыз бір ұс бидай қазар болған. Бірақ қазір біздің алдыдағы астарымыз желінбей сол қалып қалып қалады. Бірақ желінбей қалып қалады демейміз, Аллаға шүкір жеңгелеріміз бар пысықай. Пакетке толтырып салып алып қойтады, үйде бала шағалар жеп жатады ғой сарқып деп. Демек сұрап емес дейсіз ғой. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирге қоссақ, саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз сізді. Ай, қалымдарың өте жақсы тақырып көтеріп атсыздар. Молодец, рахмет сізге. Дегенмен де той деп атсыздар. Той былай қазақта деген. Мына келін алған той беруші айтады. Мен пәленкеске жылқы апардым, анаған қой апардым, мынаға 50 000 апардым, анаға 100 000 апардым. Соның бәрін қайтарып алу үшін бір кафеге той істейді. Білесіз ба?
Демек, той сырап дейсіз ғой, аға. Сол айтайын деген. Аха. Таныстыра өтіңіз өзіңізді, көрермен. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Текелі қаласынан, Анафиев Қожағали болам. Рахмет хабарласқаныңызға, алғыс білдіреміз. Енді жаңағы дастархан деп жатырмыз, иә? Дастарханға келсек, жалпы қазір тойға барсаң не жеріңді білмей қаласың тіпті, иә? Бұл енді шынымен де бір ысырап сияқты шұғыла, сіздің ойыңызша қалай? Мысалы, қаншама жаңағы салаттың түрлері айтамыз, иә? Мысалы, өзіміздің нан, бауырсағымыздың өзі, мысалы. Енді жалпы негізі дастарханға қойылған нәрсенің барлығын сырап деп санамаймын, бірақ мынандай нәрсе бар да, көп жағдайда сол дастархан, мен білетін дастархан, менің танымымдағы қарапайым дастархан ол бір бөлек болуы мүмкін, ал біреудің өскен ортасы басқа, оның танымындағы дастархан ол бір бөлек болуы мүмкін. Мәселен, мен үшін... Бұл жерде ұят деген нәрсе ма сонда? Бұл жердегі мәселе ортаға байланысты. Яғни, ол... Екі жас үйленген кезде ол екеуінің достары болады ғой. Ол достар әрине ол бір ортадан, бір анадан, бір әкеден туылмайды олар. Қалай біз оны бөлеміз? Біреу бай болуы мүмкін, біреу орташа болуы мүмкін. Біз ондай кезде қалай дастархан жасаймыз? Мұндай жағдайда негізі келген адам сынамай қарапайымдылық таныту керек сияқты. Ал жасап отырған адам барынша шамасы келгенше жақсы істесін. Бірақ артық нәрсенің қажеті жоқ. Содан кейін жаңа биші, әнші деп айтып жатыр ғой. Осыларға келейікші. Осыларды айтсам, негізі кез келген қазақтың көркем әдебиетін оқысаң, мәселен Абай жолын оқиық, Бексұлтан Нұржекейұлының шығармаларын оқиық, сол жерде той болған кезде, мәселен жаңағы Бексұлтан Нұржекейұлының Күтумен кешкен ғұмыр деген шығармасында әтке деген әнші бар. Ол жай ғана қарапайым әнші. Ал дастарханда отырған кезде қыздар келеді, қыздармен айтысады, ол жерде қыздар өзінің өнерлерін көрсетіп билейді. Яғни ол сол биші де әнші де сол ортадан шығады. Көрдіңіз ба, бізде қазір... Дайын асыққа тыққасық болуға үйретіп келе жатқан сияқты. Бізде қазір тойға барсаң бір жаңағы концерт көруге барғандай боларсың. Жаңағы таңғырлаған музыка, жаңағы үлкен апата жерлеріміздің өздері жаңағы мазасы қашып отыратын сияқты өтірік күліп. Бізге қабарласқан көрерменіміз бар екен, ол күсінің ойығандай екен. Тыңдап отырмыз көрермен, бүгінгі тақырыпқа байланысты ойыңыз қандай? Әйер, мен айтайын деп едім мынау асабаларға. Енді мынау, мен өткенде қызымды ұзаттым. Солар енді асабалар айтады, анау келінің аяқ киімінің размері қанша, салмағы қанша, айтпағандар да айтатын тамадалар бар енді. Сол жағына кішкене дикат қылса дейміз енді. Кішкене. Оны біз қайдан білеміз енді. Демек... Сол айтайын деп едім, кейбір артық кетіп жатады. Демек, асабаларға көңіліңіз толмай жүр ғой. Иә, сол толмайды кейбіреуіне. Ойын ойнатып жатады, біреуді жүгіртеді. Оның бәрі дұрыс емес деп ойлаймын енді. Дәстүрлі кәдімгі сүймен болса. Аға, енді той қызықты өту үшін осындай әрекетке барып жататын шығар енді. Енді қызықты өткенде енді ол аяқ киімнің атасы қайдан біледі, ол келіннің аяқ киім рәсімін қайдан білеміз біз. Жаңадан келіп жатқан адам оның салмағын біз қайдан білеміз біз. Өзіміздің салмағымызды әзір білеміз ғой. Қайдан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Талдықорған қаласынан, Талдықорған. Есіміңіз? Есімім Мұстафа. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Жанатбек мырза, енді айтыңызшы, жалпы айтып жатыр, иә, тамадаларға көңілім толмайды деп. Осындай бір ерсі ойындар, иә, шынымен де жаңағы анекдот деп жатамыз, иә, осындай жаңағы үлкен апаталарымызды жаңағы осындай бір мысқылдап, иә. Жалпы бізде енді біз қазақта сөз бар, әзілің жарасы атамен ойна дейді. Сонда көрінген ата-апаларымызға қалжындай беру емес, оған әзілің жараса деп тұрды. Сондықтан әр нәрсені жарастыра білуің керек те ол ортаға мысалы. Демек, біздің асабалар жарастыра алмай жүр ме? Жоқ, жарастыра алмайды деген емес. Бірақ ол бәрінде емес, кейбір асабаларымызда шығып жатады өзімізде. Бізде мысалы, мен де шыққан кезде, ана асаба айтқан кезде, мынаны идотты мен өтпейін ба деп. Бірақ әр асабаның өткізетін орны болады.
мысалы Тұрсынбектің айтқан сөзін мың адам айтсақ та біз өткізе алмайтын шығармыз. Менің сөзімді Тұрсынбек өткізе алмайтын шығар. Бірақ өзі өткізетін орны болады. Бірақ Жанатбек мырза, көбісінен естейміз, иә, өзімізде көріп жүрміз. Тойға барсаң бір форматта өтеді. Бір-бірінен жаттанды дүние. Енді сөздерінің өзі қайталанады. Сөз қайталанатынына көп асабалар бір-бірінен алып жатады, басқа қаланыкін көріп жатады. Бірақ енді әркім өз шамасына шарықтайды деп ойлаймын. Енді шама бар, өзің ойыңнан бірдеңе тапқырлаған ең дұрыс деп ойлаймын. Енді бұның өзі бір ізденіс пе, жоқ әлде жалқаулық па? Біреуден біреудің бір сөзін көшіріп алу, жаттап алу деген кәсіп қой. Жанбағу үшін не істемейді? Жаңағы бүткіл асабаның алады да, ол барлығы күнде шығып жатпаған соң күнде жаңалық жаратқысы келеді ана асабаның. Мысалы, мен бүгін жаңалық жаратсам, ертең басқа асаба. Сонда елдің тойы қалай өтсе де шаруамыз жоқ, тек қана біз ақша тапсақ болды деген дүние ме? Бірақ енді шамасының барынша келіс. Сонда біздің қазақтың салт-дәстүрі қайда кетті? Қазақтың тойы қайда кетті? Қазақтың тойы сол бір форматта оқып қалғандықтан. Жаңағы соны мен ары қарай бізде қазір жаңа қарындасымыз айтып жатыр, жаңағы айтысатын деп. Қазір асабалар біз барайық болды, пожалуйста, айтысатын қонақ шықса айтысып берейік мысалы. Мен өз басым солай келсем, солай жақсы болады. Сосын тағы біздің тойда болмайтын нәрсе. Біздің қазақ айтады, құмырсқаның тас басқаны Аллаға аян дейді. Кім ол тойға кім қандай тілекпен келді, ол Аллаға аян. Құмырсқаның өзі Аллаға аян болып тұрғанда. Сонда баршамыз ана жерде 300 адам болса, 300 адам атын жазып береді. Ішінде бір екі адам қалып қалса ренжіп жатамыз. Жақсының өкпесі орамал жұтып кепкенше дейді, бірақ кезінде бабаларымыз алты алаш боп бас қосқанда да алты ақсақал тілек айтса қосылатын. Қазір өз уақытымызды өзіміз аламыз да бәріміздің айтатынымыз. 300 адамның тілегін тыңдап тұрамыз. Халық шаршайды. Сосын бізге тойдың иесі келеді, осы халық осындай жаңа сөйлеттіресің. Мына кісі сөзге шықпай қалса ренжіп қалады. Енді Жанатбек мырза, дұрыс айтып отырсыз ғой. Енді мынандай сұраққа жауап беріңізші. Жалпы қазіргі тойлардың форматы бір, иә. Асабасы бірін-бірі қайталайды. Бір асаба десек те болады, иә. Онда келген әнші бишілер жаңағы фонограммамен ән айтады, иә. Жаңағыдай кәдімгідей бір концерт көргендей күйде боламыз. Енді айтыңызшы, осы сонда не үшін біз той жасап жатырмыз? Жоқ, сіз бұл жерде айтып отырмын ғой, әр асабаның өз орны бар. Әр асаба қандай сөзді айтса да, менен алса да, менен жақсы қылып жеткізуі мүмкін, оның орнын алмастырып, қоңылданатын жерін пайдалану мүмкін. Рахмет, Жанатбек мырза, шұғыл айтыңызшы енді. Жалпы осы неге біз той жасап жүрміз? Неге той жасаймыз? Жаңа басында айтып кеткенімдей, тойдың атқаратын функциясы салт-дәстүрді кейінгі ұрпаққа жеткізу. Оны мен өзім тұрмысқа шыққан кезде түсіндім. Бұған дейін естідім, бұл нәрсені оқыдым, бірақ түсінген жоқпын. Неге? Себебі қоржын той жасайды, немесе жаңа қыздың төсек орнын реттейді. Қалжа той деп жатамыз. Осы жердегі барлық салт-дәстүрден барлығын мен осы күнге дейін негізі білмеппін. Өзімнің басыма түскеннен кейін, жаңағы әжем мынаны көрсеткеннен кейін, енем мынаны көрсеткеннен кейін, мен содан кейін барып оны біліптім. Сол кезде түсіндім. Демек ол маған қалады. Кейін оны менің қызыма, менің ұрпағыма жеткізетін ол менмін. Сөздің шындығы анығы керек, енді ер адамдар ренжімесін, бірақ ер адамның жалпы салт-дәстүрге жоқтығы ол рас қой. Көп жағдайда әйел адам басы қасында жүреді. Кез келген тойды қарайық, жаңағы той бастары бар, басқа нәрсесі бар, кит болсын, әйел адам жүреді. Сондықтан бұл жерде тойдың атқаратын функциясы ол салт-дәстүрді насихатта ұрпаққа жеткізу. Сосын жаңа неден сюжеттен көріп қалмын баннерді. Қазір баннердің өзіне әртүрлі енді 50-60 мыңның көлемінде шығын шығып жатады. Енді қазір карантин болғаннан кейін мен өзім де ойладым, қайтадан жаңғыртайық деп кілемге жаздық мақтамен. Бұрындары осылай жасаған. Бұрындары осылай жасаған. Ешқандай шығын кетпейді. Ары кетсе мақтам 1000 теңге. 1000 теңге кетті. Ал келген қонақтардың қызығушылығы қандай болды ол жерде? Ал ана жаттанды баннерге суретке түсіп қандай, анаған қазір түсіп қандай? Менше бұл қазіргі айтып жатқан нәрсеміздің бәрі. Жаңа қанат аға айтпақшы, бір оңайырақ істесек, иә, барлығына бір қомақты қаржы жұмсамай, қиындатпай, иә, соны айтпақсыз ба? Иә. Сосын мынандай нәрсе ғой. Біз қазір біздің әке-шешеміз, біздің ата-әжеміз, олар 70 жыл бойы орыстың жаңағы танымын, орыстың ұғымынмен өскен кісілер ғой. Ол кісілерге осы бұл нәрселер жат болуы мүмкін. Бірақ бұл системаны, бұл жүйені бұзатын, жаңалық енгізетін ол біз. Бізден кейін ғұрпақ. Біз нені дұрыс дейміз, нені бұрыс дейміз, соны дейсіз ғой. Біздің хабарымыздың аяқталуына бірер секундтар ғана қалыпты. Бір-екі ауыз сөзбен қорытындыласақ. Жанатбек мырза. Барша қазағымыз
еліміз аман болсын, осы індеттен құтылып, тойтайлайтын заман болсын, бірақ тойларымыз халал болсын. Баршамызда ұлдарымыз ұлықты, қыздарымыз қылықты болсын, елін жерін сүйетін, отанын сүйетін, ұрпақтарымыз көп болсын, салт дәстүріміз ұмытпай, дәстүрімізді ұлықтай жүректен келеді. Рахмет, әумин. Бүгін студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасам. Сау болыңыздар.